Бисмиллах, қалдарыңыз қалай? Мен бүгін осындай безе жасайтын боламын. Жасау жолы өте оңай және қарапайым. Балдарыңызға осындай жасап берсеңіз болады. Бізге керекті ең алдымен бізге бірінші сортты жұмыртқаның ағы керек болады. Миксердің көмегімен жақсылап араластыратын боламыз. Мен жай жылдамдықта кішкенеден үлкен жылдамдыққа көтеретін боламын. Осылай жақсылап араластырып, мен қантын салатын боламын. Біздің қантымыз бен жұмыртқамыздың ағы жақсылап араласу керек. Мен 30 минуттай аралығында араластырдым қатты жылдамдықта. Сонда біздің беземіз өте күшті, әдемі болып шығатын болады. Сондықтан міндетті түрде ұзақ араластырыңыздар. Біздің секеріміз ерімеуі мүмкін. Сондықтан ұзақ араластыруды талап етеді. Енді мен мына жерде үлкен жылдамдыққа көтеретін боламын. Менің алтын көрермендерім, менің видеомды міндетті түрде соңына дейін қараңыздар. Және де менің осы видеома қатысты өз пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Сіздердің пікірлеріңіз мен үшін өте маңызды, сондықтан пікір жазуды ұмытпаңыздар. Ал мына жерде мен көрсетіп тұрған нәрсе ол қазір дайын болған беземізді осыған құйып орналастыратын боламыз формаға. Міне көрдіңіздер ма? Кішкене болса да көтеріліп келе жатыр. Енді кезекте мен осындай Гузман фирмасының красителін қосатын боламын. Менде краситель ұнтақ түрі. Сіздерде сұйық түрі болса, сұйық түрін қоса берсеңіз болады. Менде ұнтақ түрі болғандықтан осыны қоса беремін. Енді кезекте мен спашканың көмегімен осылай салатын боламын. Қатты қызармауы мүмкін, сондықтан кішкене салын қарайсыздар. Міне дайын болып қалды, осындай болу керек біздің массамыз. Енді кезекте біз кондитерский мешокқа салып, біз формаға орналастыратын боламыз. Мен пешті алдын ала қыздырып алдым. Сосын барып мен 1 сағатқа кептіріп алдым. 90 или 75-80 минутқа қоясыздар. Сосын 100 градусқа қойып кептіріп ала бересіздер. Сонда біздің беземіз аралары жақсы шығатын болады. Міне біздің беземіз дайын болып қалды. Өте әдемі болып шықты, аралары да жақсы болып пісіп шықты. Енді осыны балдарыңызға бере берсеңіз болады. Сіздер де осылай дайындап көріңіздер. Жасау жолы өте оңай, қарапайым. Сіздермен болған мен Гүлжайнар. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.